Қайырлы күн, сұлулар! Бүгін сіздерге тай қуырдақ деп аталатын ерекше ыстық тағамның түрін жасап көрсететін боламын. Каналға тіркеліп, лайк басып, пікірлеріңізбен бөлісіп отырыңыздар. Ең алдымен етімізді кубиктап тура баламыз, шамамен 2-2 сантиметр болатында етіп. Еттің қатқылдау болғаны жақсы, турағандарыңызға ыңғайлы болады, сондықтан морозильниктен алғаннан кейін, сәл жібігеннен кейін турай берсеңіздер абзалырақ. Тай қуырдаққа жаңадан сойылған жас малдың еті дұрыс болады, яғни сүрленбеген, тұзы аса сіңе қоймаған еттен жасау керек. Пиязымызды екіге бөліп, яғни полукольца қылып, жұқалап турап аламыз. Қызып тұрған қазанымызға сұйық майымызды құйып аламыз. Етімізді жақсылап бір жуып алғаннан кейін суын жақсылап сығып, қазанымызға салып қуырамыз. Газымызды немесе плиткамызды максималды отқа қоямыз және осы қатты қызып тұрған қазанымызда етімізді жақсылап қуырып аламыз. Етті қазанға салғаннан кейін тұзымызды, қара бұрышымызды салып, барлығын жақсылап араластырып, оның үстіне аз ғана пиязымызды салып, қазанның қақпағын жауып бұқтырамыз. Қазанымыз бір бұрқылдап қайнағаннан кейін бетіндегі көбіктердің барлығын алып тастаймыз. Көбіктен арылғаннан кейін қазанның қақпағын жауып, суы азайғанша беті жабық күйде толықтай бұқтырамыз. Міне біздің етіміздің суы барынша азайды, тартылды. Осы жерге енді қалған пиязымыздың барлығын қосамыз, чесногымызды майдалап қосамыз, және паприка қосып, барлығын жақсылап араластырып, газымыздың отын баяулатамыз да, қақпағын жауып қазанымыздың тағы да бұқтырамыз. Етіміз бұқтырылып дайын болғанша, біз картошкамызды дайындаймыз, яғни төрт бұрыштап етті қалай жаңа турадық, тура сол секілді 2-2 етіп, кубиктап турап аламыз. Картошканы біз бөлек пеште пісіретін боламыз, яғни духовкада, егер етпен бірге пісіретін болсақ, езіліп, қуырдағымыздың сәні кетіп қалады. Міне картошкаларымызды кубиктап осылай тура баламыз, және осы жерге чесногымызды майдалап қосамыз, тұз, паприка және сұйық май қосып, барлығын жақсылап араластырамыз.
Пешімізді 200 градусқа алдын ала қыздырып қоямыз. Противенге картоптарымызды орналастырып, барлығын бір келкі етіп жайып шығамыз. Бірінің үстіне бірі шығып кетпейтінде етіп, әдемілеп жаямыз. 200 градуста 20 минут пісіріп аламыз. Картобымыз 20 минутта пісіп шығады. Сол аралықта біздің етімізде жақсылап бұқтырылып піседі. Пештен шыққан картошкамызды етімізге салып араластырамыз. Қуырдақтың сөлінің барлығы осы картошкаға сіңіп, ерекше дәмді болып шығады. Дайын болған қуырдағымызды үлкен табаға салып, жанұя мүшелеріне немесе қонақтарыңызға ұсынсаңыздар болады. Алдыда қыстың суық күндері келе жатыр, сонымен қатар соғымның уақыты да жақындап қалды. Сондықтан алдағы уақытта қуырдақтың осы бір ерекше түрін жасап көрсеңіздер болады. Қонақтарыңызға, жанұя мүшелеріңізге ұнайды және сүйсіне жейді деген үміттемін. Өте дәмді шығады. Және қалауларыңыз бойынша әсемдесеңіздер болады. Яғни көк пиязбен, көк шөппен немесе кәдімгі ақбас пиязбен де турап ұсынсаңыздар болады. Пиязды осылай кольца қылып турап бетіне орналастырдым қуырдақтың және салатный листьяны турап, оны да бетіне сеуіп шықтым. Салатный листьяны турап осылай қуырдақтың немесе күріштің бетіне салатын болсаңыздар, дастарханда өте ерекше әдемі көрінетін болады. Міне біздің қуырдағымыз дайын, қонақтарға ұсына берсек болады, өте дәмді шығады, картошкасы езілмейді, еті де былжырап кетпейді. Жас малдың еті болғандықтан бір сағаттың көлемінде пісіп дайын болады. Жасап көріңіздер, міндетті түрде ұнайды деген сенімдемін. Астарыңыз дәмді болсын, істеріңіз берекелі болсын.